Б. Ой. Енді шақырма мені, түсіндің ба, видеоға. Бәріне сәлем, құрметті көрермендер, сіздермен болған мен, Накош. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен деген Алипспен бірге Build Battle'да ойнайтын боламын. Менің қасымда Алипс. Бәріне сәлем, достар, сіздермен мен, Алип және Накош. Иә, Накош. Қама, қанша минутқа? Иә, 5 минут, 10 минут, 15 минут. Сол бір сол по идее. Так, онда мен мына шеттен бастап. Мына мобтарды алып тастай, мирныйға қойып. А, бопты, қазір. 2,000 years later. Так, достар, мен дейтін Дискордтың звугын өшіріп тастадым және білдіртпей барып, үйді, короче, дайын тұрған үйлерді копировать етіп алатын боламын. Так, көріп тұрмын. Чё за хуйня? Маған солай көрініп тұр ма? Бүйтіп. Бірінші осы үйді копировать етіп алатын боламын. Қазір. Так, мынаны өйстіп алып, так, мынаны осылай істетсек. Так, болды. Енді осыны копировать етіп алайық. Так, копировать. Все, болды енді. Енді білдіртпей барып не істеп алайық, қойып тастайық. Так. Так, в общем, достар, мен дейтін былайынан келіп, мен осы жерге қойып тастайын деп отырған болатынмын. Енді біріншісі қанша дегенмен 5 минутта примерно осындай болады деген енді ойдамын. Так, все, болды, қойылды. Так, мынады біз алып тастаймыз. Все, болды, өте керемет. Так, анау не істеп отыр екен? Так, мынаны күнді, короче, жарық қылдырып тастау керек. Қазір. Так, болдың ба? Қазір. Бә, мен чё за хуйня болды? Мен болып қалдым. Дым иге қолға. Так, уақыт болып қалды. 2,000 years later. Болды, келе бер. Бірінші сен үйінен бастайық. Опа. Ну, 5 минут жасағаным осы енді. Негізі мен екінші рет салам дегенім ше, үлгермей қалдым. Говно екен. Бұл қалай тұрасың арнайы? Так. Так, Мен шешім осындай болмай ма енді? Не деген осындай болады? О, не мынау? Ағаш үй какой-то. Менікі хотел қосады. Е, зато менікі кәдімгі выживание да, дерзкий. Зато менің ішінде не заттарым бар, сәнденіп, сен сияқтың жоқ емес. Е, бір кішкентай ғой, ну. Менікінен кішкентай екен енді. Е, ну, нормально, пойдет 5 минутқа. Давай. Е, қалай Келесі раунд пойдет? көреміз ғой, 10 минут. Дерзкий. А, 10 минут. Все, давай 10 минут. Көресің ғой, киіріп аламын ғой қазір 10 минутта. Мынаны Так. Ну, тоже хуйня, хуйня. Е, мынау пойдет сияқты ше. Е, осыны салайыншы. Кім біртүрлі? Мен ба біртүрлі? Мен екі түрлімін. А, қазір мен мына жақтан көріп жатсам, не істеп қойғансың? Так, достар, микрофонды өшіріп тастадым. Алипс мені естіп жатқан жоқ. Так, мен енді үйлерді копировать етіп аламын. Так, мынаны қазір алып тастайын. Так, мына үйді копировать еттім қазір. Все, копировать. Ну, кіп кішкентай болып қалды ма? Ебе. Так, достар, копировать етіп алдым. Біз үйімізді қояйық. Иә. Біз, короче, бір емес, екі үй салатын боламыз. Типа ол дейтін айтып отыр ғой. Осылай тастаймыз. Біз, короче, бір емес, екі үй соғатын боламыз. Там айтамыз да деп бар ғой андай. Короче, Так, осы үйлерді копировать қойғанда осы жерлер алынып кетеді. Осыларды енді дұрыстап тастау керек. Так, осылай, осылай. Так, ей, ей. Кәр осы ма? Мал. Қотақ қойған ба саған, сука? Үш, екі, бір, болды, уақыт аяқталды. Алипс. Еба, мен дымға үлгермедім ше. Қайсы бірінші? Мынандай алдым. Бірінші менікін көресің бе бірінші? Давай, давай. Жаңа менікінен көрдік қой, давай сенікін. Ей. 200 салып тастағансың ба? Иә да. Кетші. Еба. Чё за говно мынау? А, чё, ағаштан сала бересің? Де, маған ұнайды. Ина. А, сен жатасың, а мен жатамын. А, сен жатасың. Ай, души да. Менің үйім, еба, менің үйім бітпей қалды ше. Уақыт Осындай жетіп үйде қалды, жол менің жоқ үйім па? бітті. Еба, анау. Е, анау, типа, анау вайналарда салатын үй ғой, иә. Е, Базар жоқсың, ішін бәрін істеп үлгеріпсің ғой. е. Еба, еще егін сап тастапсың, базар жоқ қой. Е, бірақ точно өзің салдың ба ананы? Е. Еба. Мен бір үй сап бітіре алмай жатырмын, сен екі үй сап тастағансың ба? Е, Менікі бітпей қалды енді менікі, бірақ ішін де істеп үлгермей қалдым мен. Сендер, сен андай қайта үйлер салады екенсің да. Іші черновой болып отыр, черновой. Е, былай нормально. Крупный үйлер болып жатыр. Ей, жақсы салып қояды екенсің. Бірақ маған жету қайда? Ойбой, ағаш үйге. Е, все, онда 15 минутқа кетті. Что-то екіге нөл жатыр. Еба. Мен мына үйді аяқтайтын шығармын 15 минутта ше. Новый үй мен салуға, еба. Мынаның өзі қарасаң қандай деп шыққан. Аяқтамаймын, короче, осыны 15 минут. Жақсы. Давай, давай. Смело 15 минутта осыны аяқтап, бәрібір менің үйімнен қалып қояды. Мен де осындай үй саламын қазір. Ой. Көреміз ғой, көреміз ғой. Мен қалай? Та ағаштан саласың ба? Жоқ, осындай. Ей, прикол ұстама, балапан. Е, балапан, алдамасашы олай, әйтпесе әттәт қылып жіберемін қазір. Так, уақыт қоса берейін ба? Давай, давай, қоса бер. Давай, қостым. Все, уақыт кетті. Болды, короче, копировать етіп алдым. Енді бұны қойып, бір құттай жүйелерін сындырам ба, әйтеуір жарам ба, бірдеңе істеу керек шынайы болу үшін. Типа, уақыт біткенде мен әлі андай кейбір жерлерін салып жатамын, сол сияқты кейбір жерлер бітпей қалады деген сияқты етіп. Так, мен осыны осы жерге бүйтіп қойып ба. Так, енді осыны алып тастау керекпін. Так, болды. Так, енді мынайларын жарып естіп тастау керек. 2,000 years later. Тек қойдым ба уже? Бітіп қойдым мен. Да, уақыт болды. Қайда? Келдің ба менің үйіме? Қайдасың? Да, мен ба? Қазір құттай қалды. Келуші ма? Так. Уақыт болды ма? Де, болды, уақыт бітті. Еба. Сен нан салдың ба? Де? Еба. Аяғым бітпей қалған. Іші бітпеді әлі. Еба. Мен нан қылып тастапсың. Қойшы. Қаяқтың, еба, сен полный бітіргенсің ғой ішін. Де, дұрыс бітпеді. Мен екен ғой, еба, бітіре алмай қалған. Кән. Еба. Астын қарасаң, асты бітпеді. Бірақ ше, мынаны точно сен салмадың. Отвечаю ше. Мен салдым, бітпеді ғой, қарашы, ана жері бітпеді. Қарашы. Мүмкін емес сен. Сен ойлашы, 15 минутта мен жаңа 10 минутта ананы даже салып бастадым, и даже ішін біткен жоқпын. Сен дейтін мынаны полный салып біткенсің ғой почти. Полный емес. Анау никак сенбеймін мынаған. Ойлаңдаршы, достар, мен мысалы 15 минутта ананың ішін зорға дегенде ішіне кірдім да уже черновойды бітіріп. Бірақ мынау дейтін уже полный мебельмен істеп тастаған ғой бүкіл комнатаны. Еще 3 этаж қылып салған. Қалай ойлайсыңдар? Екінші. Вообще мүмкін емес қой, ну. Жүр, менікін көресің ба? Көрсейді. Міне, достар, кухняны ғана біттім да. Кел. Мен кухняны ғана біттім. Ана лестницаны жасадым, бөлмелерді бөлдім, болды. 15 минутта соған ғана үлгердім. Ал мынау болса сондай дәу үй сап. Қой, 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 қой. Братжан. Братжан, қой. Б. Пидорас, бля. Я шеше адам деп айта, айтпаса құдай шеше телепердені. Енді шақырма мені, түсіндің ба видеоға? Алипс, бұл пранк. Мал, пошел. Хуй игре түсіндің ба сен видеоны? Пранк, пранк бұл, Сен бір модпен, читпен істедің. Что за мод? Не мод қой? Копировать ететін мод қой. Үйлерді. Бәсе. Бәсе, жаңа мен кіргенде. Қазір, достар. Қайдасың? Бән, үйім. Мал, сен мен үйіңді. Бәсе, жаңа кіргенде какой-то қолыма бір зат берілді. Не деп қоям? Ештеңе емес, ештеңе емес деп қояды. Сен сонда осымен копировать етіп жүрсің ба? Бірақ не значит кетсе мен үйім жарған ше. Мен байқамай, короче, нені қойдым да, мен мынаны бүйтіп қоя салып едім, сен өзің басып кеттің. Сен өзің басып кеттің, Алип. Ладно. Ренжімеші, Алипс. Жаным сол. Сен, сен, сен. Чё, ренжімеймін? Жаным сол деген қалай кетті? Түсінбей қалдым, оны ақш қалай мынандай үйді салады деп. Жандан бері мынандай үйлер салып. Сен мынаны да сонда копировать еткенсің бе? Мен хотя бы мынаған сендім ғой мен. Мыналарды копировать еттім де, жардым ғой мынаны. Типа андай, не істемеу үшін. Сенбей қалу үшін. Сосын жарып қайтадан дұрыстап салып қойып. Ебі гений. Гений деген кім десе, сен деймін ғой. Эй, тупой. Достар. Бірақ, достар, мен, давай камераман қаратты. Мен, если честно, көрдіңдер ғой мен үйімді. Мен честно салдым, если честно. Мойындаймын, Алипс, сен Баға беріп алдыда кетіңдер. Майнкрафтты мықты ойнап қояды екенсің үйлерді. Мойындадым сен. Рахмет, халқым, бас жүлде бергендеріңізге рахмет. Достар, в общем, осындай видео болды. Мен тек Шалбиді ғана мойындап едім. Биыл батылдан бар ғой. Алипс деп мойындау керек екен. Болмайды ше. Конечно. Мынандай етіп, мынандай етіп үй салу деген еңбек қой. Жарылып жатыр дейсің ғой үйің. Кішкене боқ болып қалған. Бұл осы ма үйің де? Жарып тастаған қате болды енді. Ренжіме. Достар, короче, бізде бүгін осындай видео болды. Мынау маған пранк ұстап жүрген ғой, еба. Бәсе қалай салып қояды деймін. Мынаны қарасай, мынаны қарасай, мынаны көрші. Мынау ана баласы да, мынау кішкентай баласы да, мынау папасы болды ғой. Жарылып кеткен бе деп айтып. В общем, осындай видео болды, достар. Лайктардың басында арна жазыңдар, қолдау күтемін сендерден. Бүгін біздің қасымда болған Алипс. Алипс. Чё там? Соңғы сөзім. Мә, мынау, мынау Соңғы неткен? сөзім менікі төрт шықты. Болды. Не деймін басқа? Жақсы, достар, сау болыңдар. Каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар. Ал ендеше, давайте, достар.